Коронавирус жұқтырып жазылғандар да донор бола алады. Олардың ағзасында вируспен күресетін антидене қалыптасады. Яғни қаннан ажыратылған плазманы індетке шалдыққан науқасқа салып емдеп алуға мүмкіндік зор. Бірақ тек ауруды орташа немесе ауыр жағдайда өткізгендердің қаны ғана жарамды. Өткен айда 14 астаналық донор болған, қазір бірнеше адам қан тапсыруға ниет білдіріп отыр. Алайда біраз тексерістен өтулері тиіс, алдымен ПТР тестін тапсырады, сосын 2 апта үйде оқшаулануы керек. Бұдан соң қайта тест қабылдап дәрігерлердің анализінен өтеді. Мұның бәрі де аурудан әбден айыққанына көз жеткізу үшін жасалатын шаралары.